Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, сонда да қарауға болады. Телефонға фотомонтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Бұрынғы осы описанияға бұрын қалай жаздыңыз сол қызық, е, негізінде маған өте қызық. Ол үшін осы жерге басамыз. Одан кейін настройки деген бар, настройкиге басамыз. Безопасность дегенге кіреміз. Доступ к данным дегенге кіреміз. Одан кейін міне. Бұл да көріп отырсыздар, көп нәрселерді білуге болады міне. Маған бір қызығы мен, показать тексті биографии деген қызық мен. Показать тексті биографии мен. Көп нәрселер жасаған. Соның ішінде цитата, көп нәрселер. Қызық, жалпы, мен өте қаттан қалып болдым. Бұрын мен мынаның бәрін ұмытып қалыппын ғой деген сияқты ғой. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Instagram-ыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері не бәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.